Елдегі сайлау учаскелері таңғы 6:30 ашылып, дауыс беру сағат 7-де басталды. Дәл қазір бізбен орталық сайлау комиссиясынан әріптесім Ақбота Базарбай тікелей байланысқа шыққалы тұр. Ақбота, қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Қайырлы таң, Асем. Елдегі сайлау учаскелерінің 92-сі таңғы 6-дан бастап ашық, 8000-нан астам учаскеде дауыс беру 7-де басталды. Бірнеше минут бұрын батыс аймақтардағы дауыс беру орындары есігін ашты. Қазақстандықтар кешкі сағат 8-ге дейін дауыс бере алады. Бұл жолы дауыстарды санау процедурасы әдеттегіден әлдеқайда ұзағырақ болмақ. Себебі бюллетендер саны бұрынғыдан көп. Республикалық маңызы бар қалаларда, яғни Астана, Алматы және Шымкентте дауыс беру 4 бюллетень бойынша саналады. Оның екеуі парламент мәжілісі депутаттарын сайлау және екеуі мәслихаттар бойынша. Ал 17 облыста дауыс беру 5 сайлау бюллетені бойынша өтпек. Оның екеуі мәжіліс бойынша, екеуі облыстық мәслихаттар бойынша. Және біреуі аудандық немесе қалалық бюллетендер. 2 сағат сайын халықтың сайлауға қатысу белсенділігін орталық сайлау комиссиясы есептеп отырады. 8-дегі ақпарат әзірге шықпады. Алдағы эфирде соңғы статистиканы айтып беретін боламын. Еске салайық, саяси додаға 7 партия қатысып жатыр. Олар Аманат партиясы, Ауыл, Республика, Халық, Ақжол, Байтақ және Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы. Ал бір мандатты сайлау бойынша 604 адам бақ сынауда. Мендегі ақпарат осы. Әсем, сөз өзіңде. Рахмет.